сәлеметсіңдер ме балалар, 137 сабақ, 134 көбейту 5, 670 бөлу 5 түріндегі жазбаша көбейту және бөлу тақырыбына. Бірінші тапсырмада көбейтудің қалай орындалғанын, одан кейін бөлудің қалай орындалғанын түсіндіреді. Соңына мен екінші есепті шығару барысында түсіндіретін боламын. Баған түрінде жаз және есепте дұрыстығын тексер дейді. Ал кеттік. Біріншісінде 152 көбейту 5. Тең. Баған түрінде жазамыз. Бірінші 5 пен 2-ні көбейтеміз. 10 болады. 0-ін жазамыз. 1-ін ойға сақтаймыз. Яғни балалар бірлігі жазылады мына жерде. 10-дығын ойға сақтаймыз. 5-ке 5-ті көбейтеміз. 25. 25. Бір ойда ғой. Соны қосамыз. 26 болады. Қайтадан бірлігін жазамыз. 6-ны. Яғни 2-ні 10-дығын ойға сақтаймыз. 5-ті көбейтеміз. 5 ойдағы 2-ні қосамыз. 7 болады. 760. Және дұрыстығын тексер дейді. Оны бөлу амалымен тексереміз. 760-ты 5-ке бөлеміз. 7-ден қайрамыз, 7-ні 5-ке бөлеміз. 1-ден береміз, бұл жерде 5-ін 5, 7-ден 5-ті аламыз 2. 6-ны түсіреміз, 26-ны 5-ке бөлеміз, 5-ден береміз, 5 жердегі 5-ін 25, 26-ны 25-ті аламыз 1 қалады. 0-ды түсіреміз, 10, 10-ды 5-ке бөлеміз, 2-ден береміз, 2 жердегі 5-ін 10, 10-нан 10-ды алсақ 0. Сонымен 152 өзі қайтадан шықты, дұрыс екен. Жауабы 460. Екінші, үшінші көбейтінде де тура осылай шығады. Одан кейін 920 бөлу 5 тең осыны шығарып көрейік. Бірінші 9-ды бөлеміз 5-ке. Бірден береміз, бұл жердегі 5-ті 5, 9-дан 5-ті аламыз 4, 2-ні түсіреміз 42. 42-дің ішінде 5 8 рет кездеседі. 7-ді 5-ін 40, 42-ден 40-ты аламыз 2 қалады. 10-ді түсіреміз 20-ны 5-ке бөлген кезде 4-ден береміз. 4 жердегі 5-ім 20, 20-ды 20 аламыз 0. 184 шықты. Енді бұны тексеру керекпіз. 5-ке көбейтіп 5 жерде 4-ім 20, 0 түсе 2-ді ойға сақтаймыз. 5 жерде 8-ім 40, ойдағы 2-мен 42. Енді 2-ні жазып 4-ті ойға сақтаймыз. 1 жердегі 5-ім 5, ойдағы 4-ті қосамыз 9 болады. 920 міне. Бөлінгіш өзі қайта шықты. Тура осылай қалған 2 бөлу амалы да осылай орындалады. Енді бізде көбейту мен бөлуге осыған ұқсас мысал ойлап жаз. Баған түрде жаз, оны есепте. Тексер дейді. Ә деп жазып қойдым. 144 көбейту 5 деп мысал келтірдім. 144-ті 5-ке көбейткенде 5 жерде 4-ті 20, 0 түседі, 2 ойда. 2 ойда. 5 жерде 4-ті 20, ойдағы 2-мен 22. 2-ні ойға сақтаймыз. 5 жерде 5-ім 5, ойдағы 2-мен 7. 7-ті 20 шықты. Оны 5-ке бөліп тексереміз. 1-ден береміз 5, 7-ден 5-ті аламыз 2, 2-ні түсіреміз 22. 22-ні 5-ке бөлеміз 4-ден береміз. 4 жердегі 5-ім 20, 22-ден 20 алсақ 2 қалады. 0-ды түсіреміз, 20-ны 5-ке бөлген кезде 4-ден береміз, 4 жердегі 5-ім 20, 20-ны 20 алып 0. 144, екінші көрсеткішіміз, яғни өзі шықты. Яғни жауап 720 дұрыс екен. Енді бөлуге мысал келтіреміз, 880-ді 5-ке бөлеміз. Тең, 8-ді 5-ке бөлеміз, 1-ден береміз, 5, 8-ден 5-ті аламыз, 3, 8-ді түсіреміз, 38-ді 5-ке бөлеміз, 7-ден береміз, 4 жердегі 5-ім 35, 38-ден 35-ті алсақ 3 қалады, 0-ді түсіреміз, 30-ді 5-ке бөлеміз, 6-дан береміз, 6 жердегі 5-ім 14, 30-ды аламыз 0. 376 шықты, осыны 5-ке көбейтіп тексереміз. Мына бөлінгіш қайта шығу керек. 5 жердегі 6-ым 30, 0-ді түсіреміз 3 ойда, 5 жердегі 7-ім 35, ойдағы 3-ті қоссамыз 38 болады, 8-ін жазамыз 3-ін ойға сақтаймыз. 1 жердегі 5-ім 5, ойдағы 3-ті қосып 8-ді жазамыз, 880 мінек шықты өзі. Яғни 176 деген жауап дұрыс екен. Үшінші тапсырма А нұсқасы. Мұхиттардың тұсындағы өрнектердің мәнін тап, оларды мәнінің өсу ретіне қарай ата. Мұхиттарды өлшемі бойынша салыстыр. Мына кестедегі есептерді атлант, солтүстік, мұзды, тынық, үнді мұхиттарының тұсындағы амалдарды орындадық. Міне атлант мұхиты 110, солтүстік мұзды мұхит 60, тынық мұхиты 170, үнді мұхиты 80 болып шықты және оларды өсу ретімен орналастырдық. Бұл кезде ең кіші солтүстік мұзды мұхит, одан кейін үнді, атлант ең үлкен тынық мұхит болып шықты. Ары қарай не дейді? Ә, ақиқат пікірлерді атады. Тынық мұхит ең үлкен мұхит дейді. Иә, шынымен де тынық мұхиты ең үлкен мұхит. Бұл бізде ақиқат пікір. Ал егер келесіне көшетін болсақ, атлант мұхиты үнді мұхитынан кіші дейді. Атлант мұхиты үнді мұхитынан негізінде үлкен. Сондықтан бұл бізде жалған болады. Солтүстік мұзды мұхит үнді мұхитынан үлкен. Солтүстік мұзды мұхит үнді мұхитынан үлкен. Жоқ, кіші. Бұл да жалған. Енді Б, ой, Ә ғай нұсқасында тек қана тынық мұхит, ең үлкен мұхит дегенді ғана жазамыз. Себебі ақиқат пікірді таңда деп тұр, ақиқат пікірлерді ата деп тұр. Ары қарай Б, өзіңнің ақиқат немесе жалған пікірлеріңді құрастыр дейді. Мен мұны өсу ретінде орналасқан сандарға қарап 2
мысал келтірдім, ақиқатқа бір, жалғанға бір. Солтүстік мұзды мұхит пен үнді мұхиты бірге тынық мұхитынан кіші деп. Ал көрейік, солтүстік мұзды мұхиты 60, үнді мұхиты 80. Екеуін қосақ 140, сонда 140-170-тен кіші. Бұл ақиқат пікір. Әрі қарай, Атлант мұхит ең кіші мұхит. Атлант мұхит ең кіші мұхит емес. Ол үлкендік жағынан екінші мұхит, я ең кіші мұхит, бізде солтүстік мұзды мұхит. Оптан бұл пікір жалған. Төртінші тапсырма, қысқаша жазылу бойынша есептер қарастыр. Мына жерде балалар шартты жазып қойған, біз енді осы есеп құрастырайық. Не көріп тұрмыз? Жалпы жолаушылардың саны 960 екенін біліп тұрмыз. Бірінші кемеде 145 жолаушы бар, ал екінші кемеде одан 4 есе артық, яғни бірінші кемедегіден 4 есе артық жолаушы бар екен. Үшінші кемеде неше жолаушы бар екенін табуымыз керек. Ал кеттік. Бірінші екі кемеде неше жолаушы бар, соны тауып алайық. Ол бірінші кемеге қарағанда 4 есе артық. Бірінші кемеде 145, соны 4-ке көбейтеміз 580. Бұл екінші кемедегі жолаушылар саны. Бірінші, екінші кемедегі жолаушылар саны белгілі. Енді не істейміз? Үшінші кемедегі жолаушылар санын табу үшін жалпы жолаушы санынан азайтамыз. Бірінші және екінші кемедегі жолаушылар саны. Ал кеттік, 145-ке 580 қоссақ 725. 960-тан 725-ті азайтсақ 235. Бұл үшінші кемедегі жолаушылар саны. Жауабын жазамыз. Үшінші кемеде 235 жолаушы бар. Төртінші есептің ән нұсқасы. Бірінші кемеде 134 тонна жүк. Екінші кемеде бірінші кемеден 5 есе артық жүк бар екен. Ал енді екінші кемеде бірінші кемеге қарағанда неше тонна жүк артық, соны табуымыз керек. Ол үшін бірінші екінші кемеде неше тонна жүк бар, соны тауып аламыз. 134-ті көбейтеміз 5-ке, 670 тонна. Бұл екінші кемедегі жүк. Енді естейміз, осы 670-тан азайтамыз 134-ті. 536 тонна қалады. Осынша тонна жүк артық екен екінші кемеде. Жауабын жазамыз. Екінші кемеде 536 тонна жүк артық. Бесінші тапсырма, баған түрінде жаз және есепте. Мына есептердің барлығын баған түрінде жазып есептеп көрсетіп қойдым. Өздерімнің шығарған есептерімен салыстырып, тексеріп көрсеңдер болады. Алтыншы тапсырма, төмендегідей кесінділер сыз. А нұсқасы, ұзындығы 25 сантиметр кесіндінің 5-тен 1 бөлігі. Бірінші біз балалар 25 сантиметрдің 5-тен 1 бөлігі неше тең екенін тауып алайық. 25 сантиметрдің 5-тен 1 бөлігі неше сантиметрге тең. Ол үшін балалар 25-ті 5-ке бөлеміз, 1-ге көбейтеміз. Сонда 25-ті 5-ке бөлсек 5, оны 1-ге көбейтсек 5. 5 сантиметрге тең кесін сызу керек екенбіз. Сонымен мынандай 5 сантиметрге тең ұзындығы кесінді сыздық. Ән нұсқасы, ұзындығы 12 сантиметр кесіндінің 3-тен 1 бөлігі. Яғни 12 сантиметрдің 3-тен 1 бөлігі неше сантиметрге тең, соны тауып алу керекпіз. Ол үшін 12-ні 3-ке бөліп, 1-ге көбейтеміз. 12-ні 3-ке бөлсек 4, 1-ге көбейтсек 4 сантиметр шығады. Сонымен ұзындығы 4-ке тең кесінді сызу керекпіз. Не? 4 сантиметр кесінді сыздық. Жетінші тапсырма, диаграммада бір тәулік бойы әрбір 3 сағат сайын портқа теңіз арқылы келген жүк кемелерінің саны туралы мәлімет берілген. Диаграммадағы мәліметтерді пайдаланып, сұрақтарға жауап бер. Қандай уақыт аралығында портқа жүк кемелері көп келген? Диаграмма бойынша сұрақтар құрастыр және оны сыныптастарыңа қой. Есептер құрастыр және оларды шығар. Диаграммаға қарасақ, біз мына жерде көлденең тәуліктегі уақыт, әр үш сағат сайын. Ал мына тігінен кемелердің саны белгіленген. Енді сұраққа жауап берейік. Қандай уақыт аралығында портқа жүк кемелері көп келген? Не уақыт? Бұл жерде көп келген міне. Диаграмма көрініп тұр, 65 кеме келіпті. Бұл қай уақыт? 12 мен 15-тің арасы екен. Ал енді өзіміз есеп құрастырайық. Міне жауабын жазып қойдым. 12 мен 15 уақыт аралығында портқа жүк кемелері көп келген. Енді сұрақ қояйық. Қандай уақыт аралығында портқа 45 жүк кемесі келген? Қараймыз, 45 жүк міне. 45 жүк ол мына уақытта келіпті. 3 пен 6 уақыт аралығында екен. Ары қарай 9-12 уақыт аралығында портқа неше жүк кемесі келген? 9-12-ні қара, 20 жүкке, 20 жүк кемесі келген. Енді есеп құрастырамыз. 6 мен 9 уақытта келген жүк кемесі, 15-18 уақытта келген жүк кемесінен нешеге артық? 6 мен 9 арасында 30 кеме, 15 мен 18 уақыт арасында 10 кеме келіпті. О, кеме. Кеше деген сияқты болып тұр, кеме. Ары қарай, бізге неше кеме артық соны тауып керек. Бұл үшін 30-дан 10-ды айтамыз, 20. Жауабы 20 кеме артық келген.
Сегізінші тапсырма Алия кітапханаға, бей студиясына, дәріхана мен поштаға баруы қажет. Алия қысқа жолды таңдау үшін барлық мүмкін нұсқаларды қарастырды. Суретке қара жолдың қанша мүмкін нұсқасы бар дейді. Ал кеттік, бірінші кітапханаға барса, басқа әріптерін жазбайды. Екінші, бей студиясына барса, одан дәріханаға барса, сосын почтаға барса, бұл бірінші нұсқа. Екінші нұсқа, кітапхана, бей студиясы, пошта, дәріхана. Пошта мен дәріхананың орнына ауысып тұр. Одан кейін кітапхана, дәріхана, би студиясы, пошта. Сол сияқты кітапхана, дәріхана, пошта, би студиясы, кітапхана, пошта, би студиясы, дәріхана, кітапхана, пошта, дәріхана, би студиясы. Осылай кітапханадан басталған кезде 6 түрлі жолы бар екен. Одан кейін би студиясынан бастаса, тағы да 6 жол, 6 түрлі бар. Одан кейін дәріханадан бастаса да 6 түрлі нұсқа бар. Немесе ең соңында почтадан бірінші бастаса, тағы да 6 түрлі нұсқа бар. Сонда барлығы не 24 нұсқа бар екен. Сонымен жолдың қанша мүмкін нұсқасы бар дегенде, жауабы 24 нұсқасы бар дейміз. Осымен балалар, сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар!